Жылаған пайдалы ма? Жылаудың мынандай пайдалар бар екен. Көз жасы ағзаны сауықтырады. Адам ағзасы бөліп шығаратын кез келген нәрсе, оның ішінде көз жасы да токсиндердің сыртқа шығуына септігін тигізеді. Көз жасындағы токсиндер бірнеше минутта көздегі бактериялардың 90%-ын жойып, көз жанарын ылғалдандырады екен. Жылау күйзелісті азайтады. Көз жасы катарсистің бір түрі, яғни миды жағымсыз эмоциялардан босатудың бір жолы. Оған қоса, адам жылаған кезде ағзадағы марганец деңгейі төмендеп, психологиялық шиеленісті азайтуға септігін тигізеді. Нәтижесінде бір жылап алсақ, тек психикамыз ғана емес, денемізде күйзелістен арылады екен. Жылау проблемаларға басқаша қырынан қарауға көмектеседі. Әрине, көз жасын бір сығып алып, бізді мазалаған проблема өзігінен жоқ бола салмайды. Бірақ адам жылап алған соң сабырға келіп жағдайды қабылдайды. Қабылдаған соң проблемаларға басқаша қарап, саналы түрде шешім іздей бастайды.